Иңізге яқшылық бәлі телеқараушылар эфирде қараша шеркеш өкіметіліп, телерадиокомпаниясының ноғай бөлігі береміз соң хабарларды. Қараша шеркеш республикасында Украинадан көшкіншілерді заманлы ерлестіргенлер. Юртымыздың сыйлы оқытушысы Насыпхан Дауловадың «Олар аталықты сақлағаннар» деген кітабының презентациясы озды. Чита қаласында Россиядың алдышылығы үшін еркін күрес бойынша сынаслар өттілер. Қараша Шеркеш Республикасында Украинадан көшкіншілерді заманлы ерлестіргенлер. Мариупольден Черкесске 5 адамнен түзілген айел келген. Түнеулерді олардың тұратаған ерлерін тешкеру көп еқлады. Яшарлы қаллерін юртымыздың правительствасының тамадасы Мұрат Аргунов, оның орын басарлары Дмитрий Бугаев и Ирина Гербекова тергеділер. Сондай болып министрлар Казим Шаманов, Инна Кравченко и Руслан Шаков болдылар. Хабарласу бойынша көшкіншілер бар етіліне таған затлар үшін мүсіреулерін білдірділер, оларға ерлі төлеулер берліклер, сондай болып көшкіншілер іспен дәжетсіленіклер. Құралайның басында Қарашай халқы сүргіннен туған ерлеріне қайтудың күні белгіленеді. Бұйыл ол мерекелі 65 ел артта қардаш Қарашай халқы юртына қайтқан. Толысынша Фарида Сидахметова хабарлайды. Қардаш Қарашай халқы 14 елден соң туған ерлеріне қайтқанда, ноғайлар оны тавар пойызлерден бірінші болып елққанларын әдемлер бірде мұтпайдылар и мұтпайықлар. 2005 жылда икон халқалында ноғайлар қарашайларды елқанларына бағысланған бірінші икон амалама озды. Сол заманнан алып ел сайын еркен юрт, еркін шахар темір елінің станцияларында сосы қуанышлы күнгі бағысланған митингілер озадылар. Бұйылда сосында икон амалама еркін шахар поселығында болды. Мұнда республиканың правительствасының, халқ иінінің елшілері, дін әрекетшілер, мүлет ямағатшылықлардың башылары, Ноғай районының оқытушылары, ем оқушылары иылдылар. Юртымыздың правительства башысының орын басары Жәнібек Суынов бұл амаламадың мәнесі қайдай бейік болғанын шертті. 1945 году сюда прибыл первый эшелон с нашими земляками. Аталары, ерлері, ұлары, қанлы қауғада янларын аямай соғысқанларында Қарашай халқының қартлары, бекелері, балалары 14 елғы сүргінгі айдалған еділер. Елда, ашлықтан, яман судан ем табиаттың келіспеуінен халқ бек икон йойымлар көргін. Ама қайдай қиын болса да, Қазақстанның, Қырғызстанның ерлерінде Қарашай халқы икон егітлікті көрсеткен. Құлықта бейік етімсілер тауып, туған ерлеріне қайтқанда сол тапқан сұлыпларын ұсташа көрсеткен, деді Жәнібек Юнусович. Правительство башысының орынбасары Дагир Смаккуев, бейік дін әрекетшілері Ноғай халқына өз разылықларын білдіріп, көп елі сөзлер айттылар. Қарашай алан халқ ямағатшылықтың башысының орынбасары Сүлеймен Баташев сүргіннен қайтая тұрғанда інісімен бірге Сталинградта поездке кешіккенлер ақында хабарлағанда елған халқ көз ясыларын тыя алмады. Еркінюрт ауында туған Майок Баисова кішкей бала бол қарашайларды елққанлар ақында өз ескерулерімен бөлісті. Ноғай ел федералық мүлет мұқтариятының башысы Валерий Казаков та бала болып, өз көзімен көрген затлар ақында хабарлады. Қайде бір ару күн ярық болып, бір ару заман еді. Егін не шашатан еді, мен ерді, сол мен ариян икон не бар еді, оле бар еді. Сонан көп адамдар яққа келіп, сол хабарларды ескенер, келіктен бір хабар бар, қарашайлар келеді деді. Мұнда жиылып, қартылар нелер, қой, мой, сойғанлар деді, қазана, біз балаларға неқа-неқа шау үйреміз деді. Сол көзім алдында, оны сол деп қараймыз, ана семафорды бандыны ашылды. Сонан келатыр, сол спарин, екі паровоз дедігі, ұзын эшелон келіп, тоқтар-тоқтамыз, сонан қатқы бір ұзын вирашашиясы қарғып, білмеймін, сөйлеп, осы сау осы деп кім біледі оны кім екен. Ол бір қарт болған бөрашы. О заманда бір 20 аясында ор, сол қарғып түсіп барып иран деп ойлайды не болып тұрады да журавль деп айтады құйдан су алатан ше соны ана неткен де соны құйдан суды алып ішеді да анау наконец то дейді родная кубанская вода дейді соны оны қарттар естілер де кубан халық қарттар
Зачем вы делаете мне это пенсию? Напоминание мне это. Министр заманом, да, что национальная культурная автономия новая, но он хайт ведь, ты на самом брару пицекин. Что у нас станция летит, не знаю, что это. Ну, бастеп, икон халтет. Бастеп, бренчи герет, икон халтет. Не, не, сын, на самом деле, икон халтский район, не знаю. Что у нас это. У нас он, екіншілінде, ораған деттік, анда Санлибай, Магамет арнеді, онасы мұнияқы көшілді. Ендіксі мені сөйлі, науже администрация дитан болды, науже официальный праздник байрам болды. Народын, халқын байрам еді, народын болды. Ендігі зат, мені сөйлі балылар, мені кішкей балылар, ендісі біріне қатнасалар, соны байрам заманда тоу ойнап, қайдан білейм, ярлап, концерт беріп, нетіп, бұлайда бір кішкей митинг болса да, абасқа ерлерді, майдандан неді, кішкей балалай бір-бірлерін көрсөлер, бір-бірлерімен қатынасызлар сысалар, ол заманда ойна. Шеркешің да, абазаң да, ноғайың да, қарашайың да, орысың да, саулай да, асетинің да, күрегің да, бір-бірлерімен нетселер, балалай бір-бірлерімен десе. Мен қарашай ба, шеркешің, қованнан мұздып, икон бұл заманда да айттыртияқлар, қалқты бір-бірлерімен мүлетлерін. 65 ел өтсе де, 100 ел өтсе де, қардаш қарашай ем ноғай халқларының несілдері басларынан кешкен қиындықты да туған ерге қайтудың қуанышын да бірде ұмытпайықлар. Фарида Сидахметова, Роберт Жигутанов, соң хабарлар. Черкес қаладың баспа үйінде Қараша Черкес Республикасының сыйлы оқытушысы, Россия Федерациясының журналистлер союзының ағзасы Насыфхан Азизовна Дауылованың «Олар аталықты сақлағандар» деп аталған икон кітабының презентациясы озды. Хабарлайды Рабиат Кокова. Кітаптың тиражы 300 болып Майкоп қаласының типографиясында шыққан. Олар аталықты сақлаған деген кітапқа ұлы аталық қауғада соғыс майданларында егітлерше қарсы шыққан, батырлықты көрсеткен әскершілер ақында документалы художестволы хабарлар. Амаламады Еркен Юртауылының мәдениет үйінің башысы Майя Кумратова үргісті. Насыфхан Азизовна көплеген кітапларын әзірлеуге сөзсіз де көп күшін, білімін, болымлығын салған. Ондай өлшемлі кітапты шығарма еңіл тұл. Оның үшін икон ерлік, заман, шыдамлық керек. Ене сол қасиетлер бізім айтулы замандасымыздың келбетінде артығыман бар деді амаламады үргістуші. Насыфхан Азизовна язған әдемлерінің көбісін білген, таныған, олар манай қасқан. Ұлаталық қауғаға Еркен Юрт Емьевсей хуторына 384 адем кеткен. Солардан 200-307 адем соғыс майданларынан қайтпаған. Туған ерлеріне еңгімен 147 ауылдас келген. Кітапқа кірген затларын автор Ноғай М. орыс тілінде язған. Одиночный выстрел, будто чья-то шалость, закружились мысли, только и осталось. Облаком по небу, над землей по небу, там, где я когда-то был, и там, где не икон аталық қауғадың бірінші күнлерінен баслап, соңына дейін туған аталығын, халқының насыбын, тынышылығын үшін қанзепір қарлы Яума Насыпханның атасы Азиз Мұстафаевич Дауылавта соғысқан. Кітапта Насыпхан Азизовна атасы Эмоның әйелі ақында да сөз көтереді. Барымызды саумыз, халқтың бірі болып яшаймыз. Юрегіміз ем, юзіміз таза, ниетіміз ем, йолымыз түз дейтан еді Насыпхан Дауылавадың анасы. Ем сол сөзлер қысқа айқылыдың айелі үшін бек манелі сөзлер еді.
Кітаптың авторын кешілікті Қарачаев қаласындағы Умар Алиев атлы үкіметлік университетінің Қарашай Балқар Емноғай филология кафедрасының доценті, шайыр, Россия Федерациясының журналистлер союзының ағзасы Юмав Қаракаев қошлады. Аяулы ямағат, мен Насыпхан Азизовнады ұзақтағы 1972 жылдан алып ару танымын. Насыпхан Даулова көплеген адемлердің көзлерін білім дүнияға ашқаны дейді. Ноғай үлімісінде бұ адемнің аты сыйлы орындалады. Соңғы 50 жылдың ішінде Ноғай үлімісінде тарих, әдебиет, тіл ақында язылған үлімі мақалалардың көбісі Насыпхан Азизовнадың кәлеміне тиеді, деді ол. Оралға барып, оралғанымен Насыпхан Азизовнадың, еді олар басқалардың үйіне кірмей кетсін, менің бір затым жойылған деп олар. Сол көре Насыпхан Азизовнадың. Сіз, әрі сен жүр, мұнауды үш күніге бізге көн күне, үш кітапты бізге сау олап тұрсыз. Сау бол. Оң мәне көн сау бол, не десе ол, оң мәне көн сенің қайратының көрсеті. Бізде Қаранағай мен Қобан-Ноғайлардың арасында қосы күретаған әлемдер бар еді. Сүйін Қапай, Магомед Керимов. Насыпқан Даулов. Сейін Қапаев, Магомед Керимов сөйлі жоқ арамызда. Но Насыпқан Даулова бар, ол көпір ол бүгіл қоса тағамызды, міне сонда әдемдер аз. Сон бірісі Насыпқан Даулова. Сау ол Насыпқан Даулова. Насыпхан Азизовна Россиядың журналистлер союзының ағзасы болады. Ұзақ иллардың бойында ол язғанларын Ленин Йолы сөлігі Ноғай дауысында баспалаған. А газетадың әлгі редактор Алтынай Атуға болса, Насыпхан Азизовнадың оқушысы. Біріншілей Насыпхан Азизовна, ауылдасымсың. Екіншілей менің оқытушысымсың. Ну, бек ісі көрім менің атамын бірге бір класты, бірінші кластан бері оқығасы Насыпхан Азизовна. Дөртіншілей біздің міне газетті бек сүйесіз газетпен яшауымызды ешбір үзбес енді көп жыл газетпен міне язып, міне Насыпхан Азизовна айтады, газетпен яссам, ене сол зат менің өмірімді ұзайтады. Насыпхан Азизовна, өміріңізді ұзатпасын. Кітап байрамында Насыпхан Азизовнадың язғанларына баға беріп, оның қалем достары, яратушылық пен тіл мен кәршеге танылар шығып сөйледілер. Ол ясөспұрды оқытуға, тербиялауға, сау яшауын бағыслаған адем. Қысқа яқлы оқытушылық кеспісін үйрек шақыруыман сайлаған. Соның үшін болар, Ноғай тілін әм адабиятты оқытудың есікларын яңғыртуға, байытуға ол өз қосымын еткен. Насыпхан Даулова көплеген іс елдасыларыман бірге Баленше учебниклердің оқыту құланмалардың авторы болған. Өз ана тілін, Ноғай халқының ауызлама яратушылығын күшлі сүйуі, Йылларман кәлемдасымызға яратушылық пен кәрлеуге де себеп еттілер. Насыпхан Азизовна кәлемін қолынан түсірмегенлей буын бойшы язады. Амалламада республикамыздың белгілі ераулары Майя Кумратова, Лиза Кукоева, Лаура Керейтова, Йырларман юрекке етіп, ем елаттылар, ем қуандырдылар. Кітап менің бүргінгі, екі күнгі құлығым туы. Сау өмірімді еткен патриотлық, туған әлді сүйу темасы өтеді менің яшауымнан. Сол тема менің бәрі учебниклерімнен де. Олар аталықты сақлағанлар деген кітабында да, тағы да мені мұна кітапта, сау дүнияға тұнышлық деген кітапта, сол менің қиланып еткен тербиялау, оқыту құлығым сосы бар менің кітапларымға да салынған. Рабят Кукова, Ислам Урумов, соңғы хабарлар. Бәлі елдасылар сөйлеп олса, рекламадың заманы.
окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8-938-333-92-00. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-92-00. С 10 по 12 июня во Владивостоке состоится телевизионный фестиваль «Человек и море 2022». Лучшая морская документалистика России на большом киноэкране. Заявки принимаются до 1 июня. Все подробности на сайте vestiprim.ru «Фестиваль». Главное бюро медико-социальной экспертизы по Карачаево-Черкесской Республике, Министерство труда и социальной защиты Российской Федерации информирует. Уважаемые жители Карачаево-Черкесии, доводим до вашего сведения, что с 1 июля 2022 года вступает в силу постановление правительства Российской Федерации о признании лица инвалидом. Согласно пунктам нового документа, гражданин или его представитель сможет самостоятельно выбрать способ прохождения медико-социальной экспертизы. Очно, с личным присутствием, в том числе с выездом комиссии по месту жительства. Заочно, без личного присутствия. Также гражданин, начиная с момента обращения в медицинскую организацию, будет уведомлен о передаче направления в бюро медико-социальной экспертизы. О поступлении в учреждение медико-социальной экспертизы направления будет уведомлен о дате и времени проведения медико-социальной экспертизы и, соответственно, о результатах. Таким образом, гражданин, не посещая наше учреждение, будет осведомлен обо всех этапах экспертизы. Обращаться в город Черкесск, переулок Мотодромный, 14. Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога – транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения, ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь! Желаем успехов! Түнөнлерде World Skills Russia деген базыласылардың юртымыз бойынша сынасыларда орта кеспілі отанлардың оқушылар ортақшылық еткен еділер. Еңушілердің санында Черкесықтың педагогикалық колледждің оқушысы Милана Бергасовада танылды. Түнөнлерде ол өз оқыған Еркен Шахар орта мектебінде озғарған ашық дерсін бізде оқладық. Милана Бергасова сөйлігі заманда педагогикалық кеспілі оқу отанында оқуын бажарады. Түнөнлерді ол World Skills Russia чемпионатының юртымыз бойынша сынасыларының ең ұшысы болып танылған. Бүкін ол Еркен Шахар поселогында ашық дерс береді. Оның басқалығы дерс екі тілде барады. Бұ сынасылардың ақында мен оқуымның бірінші еліларынан алып есткемін. Қатнасушыларының әзірленулерін көріп тұрғамын. Ем міне онда қатнасуға шақырылғанында мен сөзсіз шақыруға яуап бердім. В педагогическую деятельность. То есть они развиваются в этом направлении. И мне тоже хотелось развиваться именно в этом направлении.
На протяжении всего конкурса нас готовили преподаватели, все методисты, особенно мне помогла Карасова Елена Тануаровна. Мы с ней вместе подготовили веб-квест. Милана оқу отанның етімісілі оқитаған студентлерінің бірісі болады. Ол тек беслерге оқиды. Оның айтуына көре, бұй етімісілері оның алдындағы ісілерінде икон демеу боладылар. Қызалақпан біргесіне оның ярдамшысы болып, икон халқауынан Карина Аюбовада дерес берулерде қатынасты. Бұл қыз айелінде үшінші арқа оқытушы болады. На колледжді сайлағанымға мен өкінмеймен. Біздің колледжімізде көп мероприятиелер озғарылады, сонаға қатнаспаға бек сүйемін. Біздің колледжімізде жоғары білім беретаған учителер құлық етеділер. Олар бізге көп икон ярдам етеділер бізге оқуымызда. Біз ойванамыз балаларға бекер ағандай, олар өзінің ноғай тілін сүймеге шалысақлар деп ойғанымыз. Дерістің йорығын барысын тергемеге деп сосы күн қызлардың оқытушыларда келгеннер. Дерістің ызында олар да өз ойларыман бөлістілер. Халық білімлендіру тармағы бір ерде тұрмайды, ол өседі, ол түрленеді. Сонан се бізде өзіміздің дерсілерімізді күндеде яңы программаларға, яңы түрленістілерге келсілендіріп түзбеге сүйеміз. Ем бүгін біздің көрсеткен дерісіміз интегрированный деп айтылады. Ноғай тілі мен орыс тілін бірге көрсетпеге сүйдік. Ем бұл дерісте сіз өзіңіз көрдіңіз, өзіңізді аңлаған болырсыз. Орыс тілі мен ноғай тілінің арасында қайдай грамматикасында қайдай басқалықлар бар, қайдай бірліктер бар. Балалар сол затларды көрселер, ем міне сосындай орыс айтқанда не стандартный нелермен көрген заманда олар ол бек қызықлы болады, оларға бек ярайды. Сонман бірге бізде өз тілімізді де сүйдіріп үйретеріміз деп сенеміз. Сосы дерске біз Амина Тануаровна, Тамара Хаджибековна, мен болайым, басқалар болсын, соны біргелей сүйтіп әзірлеп балаларға соны көрсетпеге сүйдік. Құры өзіміздің колледжімізде тұу, міне мұнда школаға келіпті, школадың балаларына да көрсетпеге сүйдік. Ем көрдік балалардың зауқланғанларын, олардың қызықсынғанларын, олардың айтып, ем немен яңы даскаман құлық етіп, интерактивный даскаман құлық етіп білгенлерінде көрдік. Амаламаның ызында педагогикалық училищенің басшысының орынбасары Эдуард Карабашев мектептің оқытушысы Земфира Түркменоваға, оның оқушысы Катаган Валияға орыс тілден олимпиадада қатынасып, еңгендері үшін сый грамоталар ем разылық хатлар ұзатты. Милана у нас обучалась с первого курса. Милана бізде бірінші елден алып йоғары білімін шалысуын көрсетіп келеді. Сөйле біз оның ашық дерісінде отырдық. Емі өзіңіз көргеніңіздей болып, ол өзінің дерісін қазақлы әлігі заманға келесілет озғарды. Региональный чемпионат WorldSkills Russia. Сейчас вот нам предоставилась такая возможность посмотреть ее открытый урок в рамках преддипломной практики. Все были здесь свидетелями. Урок прошел на высшем уровне, детям понравилось. Сосында егіт, егерлі, білімлі яс әдемлер керек бүгінгі күнде оқытушылардың тармағында. Ондайлар бола тұрып, бұл тармақтың өрленуінде шекленмеске болайық деген ойда айттылар келгендер. Алимат Матакаева, Максим Долгов, соңғы хабарлар. Еркін шахардың агроколледжінде Керу Кавказда яшайтаған көп мүлетлердің елшілері оқиділар. Қараша Черкеш Республиканың 100 еллық мерекесіне бағысланып, мұнда икон достылықтың байрамы озды. Достылығымыз бен күшіліміз деп аталған икон фестивальге агротехнологиялық колледжінің коллективі бек мұқаят әзірленген. Байрамшылау залына кіректен алдын Керу Кавказда яшайтаған мүлетлердің аслары түзілгендер. Оны студентлер өзлері, им ата-аналары әзірлегенлер. Қол ұсталықпан етілген асарлардың көрсетулерді салынған. Келген қонақларға қошлау сөздерін Еркін Шағардың агротехнологиялық колледжінің директоры, экономикалық ілмілерінің кандидаты Азамат Матакаев айтты. Байрамға қонақ болып келген Республикадың білім беру ем ілім министерствосының басшысы Инна Кравченко мынадай амаламалар біздің халықлар ара достықты, аңламдықты бекітуге икон демеу болатындай айтты.
«Мы дружбой народов сильны», посвященного столетию со дня образования Карачаева-Черкесии. Карачаево-Черкесия – это уникальный уголок России с богатым историческим прошлым и со славными традициями. Народная культура всегда укрепляла нравственный облик жителей республики, была ее исторической памятью. И культурное разнообразие многонациональной Карачаево-Черкесской республики – это ее духовное богатство. Сахнага ызлы знан Саврополь краенын Кабарты Балкардын, Дагыстандын, Чечнядын, Ингушетиядын, Керу Осетия Аланиядын яз элчилери Карачаево-Черкес республикадын жашоочуларына онун 100 жылдык мерекеси менен кутлоо сөздөрүн айттылар, савгаларын узаттылар. Түрлүү миллеттер тилдеринде ырлар заңгырадылар, оюндар ойнодулар. Көп милеттүү юртта жашайтан халыклар коңсу милеттерге де икон достук пан сыйман карайдылар. Сосындай амаламалар халыклар ара бирликти бекитедилер, деди өзүнүн сөзүндө республиканын милеттер ара катнаштар боюнча министрдин орун басары Ислам Хубиев. Амаламадын соңунда байрамдын катнашуучулары баарысы бирге карт кетиштилер. Агротехнологиялык колледжинин окутуучусу Ирина Каншаубиевна Баймурзова сосындай амаламаларды көп кере үйгүнлаган. Ама біз әрдайымды икон күш салып, оларды озғарыма карлеймиз, дейді оқтушы. Бүгін бізде бек естелікілі байрам, не десем, о 100 жылығына бізім Карачаево-Черкес республикасына бағысланған. Онда қатынасқанлар Саулай Керу Кавказдың студентлері, арбір делегация өзінің айрым сөзін, айрым қосымын берген бүгін. О, естелікілі деймен не десең Саулай Керу Кавказдың студентлері бізде оқитанлары қатнасып, бір-бірдің адетін біліп, бір-бірдің игіліклеріне сүйініп, сүйтіп рас болған бізде. Ем бүгінгі күнде олар әрбір мүлеттің тілін үйренмей шалысып, әрбір мүлеттің культурасын, тарихын біліп, бір-бірімен достықта яшамаға соға бағысыламыз бізіне байрамды. Фарида Сидахметова, Роберт Жигутанов, соңғы хабарлар. Чита қаласында Россияның алдышылығы үшін еркін күрес бойынша сынасылар өттілер. Икон спорт сынаста бізім 4 ноғай иясы Амаль Керейтов, Ибрагим Отеев, Амаль Джандубаев, Эм Қазмұхамед Аблезов болмуқларын сынап барғылы орынлар алдылар. Өзінен 2 йылға икон болған ясыларман күресіп, Амаль Керейтов алтын медальдің иесі болып, екінші кере Россияның чемпионы деген атқа тиесілі болды. Ибрагим Отеев күміс медальді алып, екінші орынға шықты, Амаль Джандубаев те үшінші орын. Сонымен білдіру белігі өз құлығын бітірді. Мен сізбен амандасамын, айтқандай көрсеткендей игі хабарларымыз көп болсынар. Аман есен қалыңыз. Құрал айының 16-сында Карачаево-Черкес республикада күн аралас бұлытлы,
Черкес қаласында кеше ауа 13 градус, күндіз 20-ға дейін ылғы. Ноғай районында күн аралас болытлы, кеше ауа 10-ға дейін, күндіз 20 градус ылғы болады. Возьмем с той ромашечкой. И вы уже в эфире? Я такой, мы в эфире, и ухожу обратно. Внимание, минута до эфира.